Қазығырт аудандық орталық ауруханасы халық денсаулығын жақсартуда, сапалы жұмыс атқаруда. Яғни өткен жылмен салыстырғанда қайғылы жағдайлар азайып, дәрігерлердің біліктілігі де артқан. Сондай-ақ медициналық қондырғылар мен техникалар жаңартылып, халықтың 50% электронды құжат айналымына өткен. Бұдан өзге де жақсы жаңалықтарда аурухана басшысы атап өтті. Қазығұрт аудандық орталық ауруханасы елбасының бастамасымен қолға алынған 2016-2020 жылдарға арналған денсаулық мемлекеттік бағдарламасын орындауды және халыққа сапалы қызмет көрсетуді мақсат еткен. Сонымен қатар ұлт жоспары 100 нақты қадам жобасында көрсетілген 80-ші міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қадамының орындалуын қамтамасыз етуде. 100 мыңнан астам халық мекен ететін Қазығұрт ауданының тұрғындары осы орталық аурухананың көмегіне сүйенеді. Мұнда тиісті жұмыстар мен қызметтердің барлығы да көрсетіледі. Өзекті мәселелерді шешудің де жолдарын тапқан. Мәселен, аудандағы халық санының артуына байланысты жақын арада 250 орынға шақталған емхана құрылысын салуды жоспарлап отыр. Медициналық құрал жабдықтардың жабдықтау пайызы 67-52% құрап отыр. Медициналық мақсаттағы бұйымдармен 73-49% медициналық құрал жабдықтардың саны 1127 бірлікті құрайды. Олардың бағасы 928 922 000 теңгені құрап отыр. Санитарлық автокөліктер саны 43, бағасы қазір 161 799 984 теңгені құрап отыр. Аурухана 2019 жылы цифрлық қызметке өту жолында 268 миллион теңгеге жуық қаржыға 90 медициналық құрал жабдық сатып алған. Ал жалпы құралдардың саны 1127 бірлікті құрайды. Алда тағы шет елдерден жаңа техникалар алдырту жоспарда бар. Енді қазір бар жерде өзекті мәселелер бар. Соның ішіндегі біздің Қазығұрт аудандық ауруханадағы бір өзекті мәселенің бірі біздің аурухана 200 адамды қабылдауға есептелген. Алайда қазіргі таңда бізде бір қабылдауға 580-600 адамды құрап отыр қазіргі таңда. Емханада бізде 46 бөлме бар. Оны қабылдау жүргізетін дәрігерлердің саны 56. Жаңа айтып кеттім, бөлмелердің жетіспеушілігіне байланысты бір бөлмеде 2-3 дәрігерлер отыр. Енді бұның шешу жолдары қазіргі таңда алдағы уақытта біз жоспарлап отырмыз. 250 адамға қабылдайтын емхана құрылысын ғимаратын салу жоспарлануда. Екінші мәселені бірі енді бұл нәресте өлім жетім жоғары көрсеткіштерін төмендету, ана өліміне жол бермеу. Ауданда орталық ауруханадан бөлек шағын ауылдар мен елді мекендерде 55 емдеу мекемесі бар. Оның ішінде 253 төсек орындық аурухана, 4 ауылдық аурухана бөлімшесі, 200 адамды қабылдауға арналған емхана, 3 бастапқы медициналық санитарлық көмек көрсету орталығы, 11 дәрігерлік амбулатория секілді мекемелер халыққа қызмет көрсетеді. Аруна Пернебек, Қайыржан Бекбергенов, Айға қоғамдық телеарнасы.